Ирактың түрмелерінен қазақстандық балаларды босату жоспарланып отыр. Таяу шығыс елінде сотталып, абақтыға қамалған әйелдердің сәбилері де олармен бірге темір торда отыр. Еліміздің сыртқы істер министрлігі осы ретте шамамен 10 баланы елге қайтару үшін арнайы операция дайындап жатқанын айтты. Ирактан қазақтың балдарын алып келеміз. Осы жақын арада болу керек, осы айдың ішінде. Нақты мерзімдерін қазір айта алмаймын. Ирактан қазақтың со жақта жүрген балдарын, кішкентай балдарын алып келеміз. Олардың шешелері со жақта сотталып, түрмеде отыр. Сондықтан енді балдары бірге қалмасын деп, мен жақтағы туған туыстары өтініш білдіріп, сол балдарды алып келеміз.